Шымкентте полицейлер жазықсыз адамға қылмыс жасады деп негізсіз айып тағып, ісін сотқа жолдаған. Әл-Фараби аудандық прокуратурасы істің заңдылығын тексере келе шалалығын байқаған. Айыпталушыны шақыртып, одан түсініктем алған уақытта ұрлыққа күдікті ретінде қаралған әйелдің ешқандай кінәсі жоқ екендігі анықталады. Тексере келе алтын бұйымдарды ұрлады деген арыз қоя әйел жала жапқан болып шықты. Оның ұрланды деген алтынды ломбардқа бірге өткізіп тұрғаны бейне таспада жазылып қалған. Жала жапқан әйелге қатысты қылмыстық іс қозғалып, ісі сотқа жолданды. Сот оған 180 мың теңге айыппұл салды. Ал негізсіз айыпталған әйел тергеу барысында ломбардтағы бейне жазбада алтынды бірге өткізіп тұрған көрініс болуы керек, соны алып тексеріңіздер деген. Алайда бұл уәждерді негіз қалғысы келмеген тергеушінің ендігі шикілігін өзіндік қауіпсіздік басқармасы қызметкерлері анықтап жатыр. Екеу арасында сөзге келіспеушілік туындап, ұрысып қалғаннан кейін Өзбекстан Республикасының азаматшасы Инаида Шайра Әл-Фараби полицейіне жалған көрінісі жеткізіп, үстіне арызданған.